Реал Мадрид өздерінше бола бермей основной составпен келіңдер. Иә, достар, сізді подписаться, лайк, комментарий, қолдап. Біз обычный бір ешқандай студия емес, іс жерде түсірмейміз. Барбершоптың ішінде мен қазір Ерекеңнің шашын алып, эксперт емеспіз. Леон барбершоп деген барбершопта түсіріп, біз ешқандай профессионал журналист емеспіз, ештеңе. Просто любительский бетіп өзіміздің пікірімізді айтып. Мен соңында бір нәрсе қосып кетейінші. Арман Перманов, мына жігіт нормальный жігіт. Келіп кетсем біледі подкастына. Жақсы нәрсе айттыңыз. Подсказка дейсің ғой негізінде. Күшті нәрсе айттыңыз. Өзінше біреу десе. Өзінше біреу. Жер бүйтіп айналады ғой. Сол бір 5 секундқа тоқтайды да, сөйтіп түсіп қалыңдар өтініш жерде. Былайша айтқанда далбоеб деймін. Кешіріңіздер, бір жеріңіз қысыңдаршы өтініш сіздерге. Грубо говоря, сояққа кетіңдерші. Құрметті спорт сүйер қауым, неге офсайд подкастының продюсерлерінің шешімі бойынша біздің подкастта букмекерлік кеңселер, арақ, шарап, темекі, немесе де басқа да денсаулықпен сіздің қаражатыңызға зақым әкелетін жарнама ешқашан болмайды. Егерде сіздер біздің ауқасы спорт қозғалысын қолдағыларыңыз келсе, каналды донатпен қолдауларыңызды сұранамыз. Біздің деректер осы видеоның сипаттамасында жазылады. Басталды. Басында қасыздың ғой, что-то бір ялатын жағдайың бар ау деймін. Адам мен шығасың ғой, деп біреу ұйқын қылса. Бірінші аяқтан бастамайсың ба? Аяқтан бастаймын ғой. Кімді таныстырайын? Клайфты таныстырып өйдім. Жүргізуші, тележүргізуші, радиоведущий, диджитал маркетолог дей сал. Қазір қосылды ғой сондай тема. Примерно бір қырқып, черный экранмен қойып қоясың ғой әңгіме. Басынан тұрады анау, арасынан қазір қырпайтын болған. Уақыт жоқ ол, монтажда қырқып, аккуратный. Просто сала салам қазір. Прямой ма? Уақыт жоқ оған. Так, ассалаумалейкум достар. Бүгін сіздермен тағы неге офсайд? Сіздермен мен Заир и біздің қонағымыз MC Клайф, тележүргізуші, маркетолог, анау, короче, MC ғой. Өзінше біреу десе. Өзінше біреу. Ар жақ бер жақта жүретін бір мужик қой, короче. Сол сізбен енді біз үшінші рет менше подкаст түсіріп отырмыз. Басында сізбен бастағанбыз, өзіңіз бүйтіп нені кескеннен не дейді анау? Лентаны кескенсіз. И сонымен сізді шақырған себебіміз, сіз енді Реалдың бүйтіп фанаты болмасаңыз да фанатсыз, жақсы көресіз Реалды. Бүйтіп қарасаңыздар форма жай-жай сарғайладыр Реалға. Что-то менде. Мен саған скриншот жіберемін да. Осыдан бір күн бұрын Қайрат өткен кезде мен ініме екеуміз футболды жақсы көреміз, жақсы қараймыз. Барлық моментін обсуждать етіп отырамыз. Тура сен екеуміз қалай талқылаймыз, солай ғой. Соған жазып жүрген, прикинь, бізге, а вдруг нам Реал попадется? За кого болеть? Маған бүйтеді, за Қайрат в любом случае дейді. Реал келсе де, Реал Роналдоның составымен келсе де, за Қайрат будем болеть дейді да. Мен еске түсіргенім бар, қайбір жылы Атлетико Мадрид маған қатты ұнап жүрген тұғым. И сол жылы Астана басады. Мен өзім түсінбей Шымкентте тұрып Астананың болельщигі болып өткенмін. Сондықтан қалай болсын, былай болмасын, бірақ бәрібір енді Қайрат. Мен мысалы Алматыда туып өскен ғой енді, Шымкентте қанша жыл отырып жатқаныма. Кезінде Қайратқа болеть еттік, матчтарына барып қоятын едік андасында. Билет 200 теңге кезінде барғанбыз. Динозаврлар кезінде. Иә. Так что Реал есін, басқа есін, енді действительно футбол празднигі деген бізге өте редкий случай ғой. Біз оны кәдімгідей болмаған нәрсені сағынамыз, былай күтеміз. И әшейін квалификацияны өткеннің өзі, групповойға өткеннің өзі, мысалы бүткіл европейский клубтар үшін ол жолдың ең басы да, біздігі әшейін өткеніміз, жаңа өзің айтқан сияқты не ғой, уже жеңіп қойдық уже. Именно Селтикпен болған настоящий биг драма шоу болды. На самом деле қандай енді Анарбековтың подвигін енді талқылайтын шығармыз енді. Примерно солай, в любом случае Қайратқа болеть етеміз. Қалай болсын. И кеше мен тиктоктарда айттым, видео түсірдім неден кейін. И бүгін де айтам.
өтініш, мен түсінем Реалдың фанаттарын, сендер бұрыннан мысалы біреулер бар 20 жылдан бері бәлтетеді. Иә, түсінем, базар жоқ. Бірақ қайратпен ойнап жатыр. Ол қазақстандық команда. Ол бұл 1000 жылда бір рет бола ма, болмай ма? Қайраттың өзі қуанды ғой көрінді. Инстаграмда Реал түсті деп өздері қуанып жатыр ғой. Ал Дастан Сатпаев басын ұстап қуанып, егер де мен тағы айтамын, біз комментарий қырылып жатыр. Анада TikTokта видео салғам кеше. Егер де Реалға бәлтететін болсаңдар, Қазақстаннан кет қалыңдар деп. Жер битіп айналады ғой. Сол бір 5 секундқа тоқтайды да, сөйтіп түсіп қалыңдар өтініш жерден. Өтініш. Бір кейін келесіңдер, ойын матч біткеннен кейін. Бұл білмеймін мен. Мен бағана балдарға да айттым да, бұл неге теңестірсек болады. Қайрат пен Реал Мадрид біреу сенің әйелің, ол қатының, Қайрат сенің қатының ол. Реал Мадрид ол сенің любовнигің. Ол әдемі, ол мықты, аманау Қайрат сен үшін ол любой нәрсеге дайында, ол сенің әйелің, ол ертең сенің қасында қалады. Ал любовнигің кетеді, ол басқа біреу әдемі бір ақша төлесе оған кетіп қалады. Сол үшін әйелдердің қастарында болыңдар, любовниге кетіп қалмаңдар. Солай ғой, мысалы, теңестірсек, сөйтіп түсіндірсек те болады да, ол Қайрат, білмеймін, мен өзім ордабасының бәлешігімді, бірақ Қайрат, мен ана эмоциямды айтамаймын, мен жылап жіберейін дедім ана шыққан кезде бар ғой. Пенальтині қайтарған кезде жылап жіберейін дедім мен. Ол эмоция Барселона PSG-ні 6-да 1 ұтқанда да бұндай эмоция болмаған менде. Бұл эмоцияны мен айтамаймын, мықты. И сол үшін өтініш бір-екі күн Қайратқа бәлтетіп тұрыңдар. Шын айтады. Сол не айтасыз сіз Реалдың фанаттарына? Бірдеңе айтыңызшы. Арсеналдың фанаттары бар, Интер бар. Менің ойымша, былай Қазақстанда Интердің, Арсеналдың, мысалы, Брюггенің тем более былай фанаттары жоқ. Ары кетсе футболкасын сатып алып, андасында матчын көріп, егер де той болып жатса, даже тойдан жоғары қоймайтын фанаттар жоқ бізде ондай. Үйтіп, мысалы, үй іші даже Реалдың матчы отқан кезде бір жаққа кету керек болса, битіп, бірақ кетіп қаламыз. Телевизор шетімен, қырымен көріп былай кетіп қаламыз. Мен өзім ойлаймын да, спорт празднигі бізде мысалы өмір бақи Қазақстан неден өтеді, төбелестен өтеді. Бокс, күрес, анау-мынау болды. Ол көбінесе единоборство спортсмендерді алатын болсақ, на примере, олардың жартысы жаңағыдай бір бандит сияқты өмір сүреді да, и былай пример емес көп адамдарға. Ал футбол – это спорт в чистом виде. Ол жақта политика бар, коррупция бар, коммерция бар и так далее. Но в целом футболистердің өздері, олар в мире спорта аристократтар да. Сондықтан менің өзім ойымша, именно сол футбол празднигін бізде чересчур қатты күтуде. Чересчур қатты вниманияда. Сондықтан, мне кажется, даже Роналдың өзі келсе де, кеше де емес, келді ғой Қазақстанға, мысалы Роналду Алматыда ойнады ғой. Соның өзінде Қазақстан деп, мен трибунада отырғам ол кезде, Алматыда тұратын ол кезде, Қазақстан деп бәрі болеть етіп отырды. Вне зависимости, какой бы клуб ни приехал, в этом плане я думаю, что казахи очень патриотично относятся и поддерживают хорошо. Даже бір рет, когда Норвегиямен ойнаған кезде, біздің тренер сборныйдан айтқан еді, сендер неге келе жатсыңдар өздері, Қазақстанды поддержкаға ма или кімді Холландты көруге ма деп. Қазір дұрыстап жөтел қойшы. Так что мен ойымша, ондай проблема и ондай сұрақ туындамайды вообще. Туындамайды дегенде мен просто кеше соны бітіп, отқа бітіп бензин саштым да, не болады екен деп. Ар жақта 1000 комментария, 500-і Реал, Хала Мадрид, Реал, по-любому Реалға бәлтетеміз, хоть кім болса да деген. Болмайды ондай әңгіме. Вы чё, 1000 жылда бір рет келе ма Реал, әлі енді тағы келе ма, келмей ма ол? Ол сұрақ тура басқаша туындайды ғой, бір күні келеді ғой Барселонада Қазақстанға. Вот сол кезде біз сенімен сөйлесеміз да. Мен хоть кім келсе де бар ғой. Жоқ, ол қазіргі әңгімен ғой сенің, понимаешь? Жоқ, по-любому
кім егер Барселона Енді оны 7 сай лига чемпионовқа шықты по-любому. Оны көрерміз әлі, бірақ Ол. қазіргі таңда менің ойымша ондай сұрақ туындамайды. Даже Хала Мадрид дегендер ең соңғы ақшасына барады да Қайраттың футболкасымен шарфын сатып алады да сол жақта тұрады. Бізге ол культурада келді около футбольный. Қырылысып төбелеспесе де Европадағыдай, бірақ футболға поддержка келіп жатыр. Өйткені мен мысалы Рафаэль Оразбақтың футболист кезінен білемін. И сол кезде футболист кезінде сборная Қазақстанға ол андай шыққан кезде нестандартно ойнайтын, ойы бар тұғын. Паста, у него были пасы хорошие, да. Руслан Балтиев кезінде, Самат Смақов кезінде, Самат Смақов сәл жастау кездері ғой. Али Алиев қазіргі мысалы Қазақстан сборының тренері бар ғой. Солар бәрі, Алибек Бөлешев бәрі бір сборында ойнаған да. И Рафаэль Оразбақтин все равно мен еще ойлайтын бұрын фамилиясы бір түрлі, негізінде мынау бір не сияқты деп андай легионер сияқты деп. Мен оны білген жоқпын, біздің фамилиясы бойынша татар ғой, по-моему, біздің қазақстандық адам екен деп ойлаған жоқпын. Осы біздің қазақта қайттан біреу сатып алды деп ойлаған едім сол кезде. Содан кейін жаңа сол кездерден білемін да. И в принципе сол кездерде оның пастары нестандартный еді негізінде. Рафаэль Оразбақтин қай командамен есімде жоқ, с центра поля гол соққан. То есть оның өзі кәдімгі европейский футболисттер сияқты видениесі бар еді да, бірақ команда ондай емес еді. Так что ол қазір менің ойымша сол тренер ретінде Жозе Мауриньоның несін ойын моделін алып енгізген сияқты болып отыр да. Өйткені мен даже, я тебе скриншотты скину тоже, если будет возможность вставишь. Мен ініме жазғам, Қайрат анаяқта Селтикті в гостях 1-0 ұтады да, бізге келді 0-0 ойнайды дедім мен. Сөйтіп айтты, ондай болуы мүмкін емес, 5-0 в гостях ұтылады да, дома 0-2 ұтылады деді. Өйткені Селтик Бавариямен сай келеткен команда еді өткен жыл деді. Мен айттым, хорошо дедім, бірақ сен түсініп отқан жоқсың. Ана Рафаэль Оразбақтың, по-моему, моделі защитаны плотно қылып, не на большой счет, не на красивый футбол, а на результат ойнатып жатыр деп. Действительно істеді. И мен қалай айттым? Өйткені мен словом Братиславадан бастап дұрыстап қарай бастадым. Мен анау Олимпия Люблино, анау Купста примерно былай, да ну нафиг Қайрат ары қарай өтіп жатыр ма, өтірік емес па деп бір қарап қойдым. Словом Братислава енді ол да бір жүрген біреу емес, ол Европада ат шығып жүрген команда. Словом Братислава мен барып ойнап келіп, сосын бізді өтті, уже қарадым да, уже я думаю про себя, қарадым да ойынды, обзорын қарадым, бірінші ойынды, екінші ойынды, трансляциясын қарадым, ішіне ойладым былай. Мынау модель игры Жозе Мауриньо. Интердегі Жозе Мауриньо моделінің ойыны. Расчет на 1 гол, на контратаке, а в целом защита. Мысалы, Дастан ғана жүгіріп жүр алды да, Громыкаға дейін защитада жүр ғой, Громыкаға дейін. Дастанды талай келді ғой защитаға. Дастанның өзі примерно защитаға келіп қатып жүр. Бірақ в целом результативный футболға не жоқ надежда. И конкретно на результат. И сонымен менің өзім ойымша бізде думающий тренерлер көп емес қой. Біздің тренерлер сол баяғы советский көкелеріміз ғой, андай бити деп қалған. По-моему, Қазақстан бірінші рет оригинальный думающий тренерді заимел. То есть бізде ондай тренерлер болмаған. Бізге, мен еске салатын болсам, кезінде Алматыны Антонио Сьор деген тренер еткен. Ол да думающий тренер, бір жылдың ішінде екінші дивизионға кетіп бартқан Алматы деген клубты шығарып алған тұғын. Сол кезде Олег Литвиненко деген футболистер бар еді. Одан кейін Арно Пайперс келді. Астананы тренировать етті и плюс сборная Қазақстанды сразу бірге тренировать етті. Ол да думающий тренер еді. Оларда не болатын еді? Стратегия, бір ой болатын еді. Тек қана анау классический канондармен ұра бермейтін еді. Конкретно ойлайтын еді, соперниктің разбирать ететін еді. И мен ойымша Рафаэль Оразбақтин примерно бірінші оригинальный қазақстанский сондай тренер. Ой, сондай примерно. Енді қараң, бәрі андай. Болды, шықтық, сол жетеді деп ойлап жатыр. Мен ойымша Қайратқа шанс бар. Андай 24 команданың ішіне ілінуға да, бұндай ойынмен шанс бар по-любому. Бір жылы Шерифті Реалмен түскенде ұтқан еді. Яқшыбаев гол соққан сол кезде. Кезінде Шахтерді Барселона ұтқан. Жоқ, шанс бар деп жатыр. Сондай болады ғой. Рубин ұтқан есінде ма? Барселона үйінде, но кампта. Сондай болады да, болды, шықтық.
тастап қою емес, әрекет жасау керек ар жағы уже. Жоқ, мен былай ойладым ше, какой-то момент бізде көп кездесетін жағдайда ол неге біздің клубтар европейский клуб чемпионатқа қатты былай не қылмайды, өйткені квалификациядан кейін ары қарай тағы да жұмыс істеу керек. Біздің Қазекең жұмысты жақсы көрмейді негізі. И примерно анау до плей-оффа алып алатын нелер сол ақшаға тойып қалады да, и біздің лигаға ол үлкен ақша действительно. Ал плей-оффты өткеннен кейін мен ойымша Қайрат қанның иісін сезді деген сияқты. Запах крови почувствовал дейді ғой. Сразу қанша тамырына түсті. Иә, 11 миллиард ақша алды деді ғой, иә. 18 миллион евро емес пе негізінде? Сондай нормальный сумма. Да, 18-15 миллион евро ма алады. И по меркам европейского футбола это мизерные цифры, да, вообще кішкентай цифра, да, мысалы, даже Винисиусты бір жылдығын төлеп бере алмайсың айлығын даже, а тут біздің футбол үшін, и менің ойымша, и мен действительно қарадым да эмоциялардан, именно соны іздедім мен, кімнің түрі серьезный болып жүреді екен деп, бір түрі серьезный адам тапқан жоқпын, бәрі искренне қуанып жүр да, мен өзім физиогномикаға қатты қараймын, бәрі действительно қуанып жүр, и как будто бір, мынау бізге қазір енді Брюгге, Копенгаген, Спортинг, Пафос, Олимпиакос деген командалар түскеніне қуана мен в любом случае, өйткені именно сол командаларда очко жинауға болады. Біз олар, мысалы, мен ойлаймын, мынау қазір кезіндегі разорванный Аякс бар ғой, Спортинг тура сол Аякстың несін қайталады судьбасында. Ол бұрынғы Спортинг емес ол қазір. Қазір Дюкерш кезіндегі өткен сезондағы Спортинг емес. Ол Спортингті үйде 1-0, 0-2, 0-2 ұтуға болады. Пафос, Копенгаген дегенде мына Қайратқа бір соперник деп айта алмаймын мен, білмеймін. Может быть, бір шеттегі адам айтынша, брат, сен қуатсың деп. Бірақ енді действительно былай Қайраттың қазіргі ойынның ДНК-сына кіріп қарайтын болсаң, совсем басқа уровень. И Жоржини мен Эдмилсонның пастары жақсы действительно. Примерно ойым сондай, ондай болмайды. Ары қарай 24 команданың ішіне чекайте, Қайрат ілінеді. Жаңалықты ашып қарасам, Ораз Бахтинге бір компания машина подарит еткен. И вратарға матбук подарит, ноутбук па, матбук па бірдеңе подарит етті. Вратарға ма? Иә. Сәл ұят емес па дейді, сәл. А сен вратарға предложенияларды қарадың ба? Жоқ. Не предложение? Короче, былай болып отыр. Тоже кейін ақтарып көріп, скриншоттарды қойып тастасаң болады. Анарбековтың инстаграмына бір машина бізден деп жазып отыр. Жаза береді ғой? Жоқ, ол официальный аккаунттардан жазып отыр, серьезный компаниялар. Мысалы, Астер Авто, по-моему, написали. От нас один автомобиль для Анарбекова деп. Бір строительный компания с официального аккаунта двухкомнатную квартиру жазды. Қанша адамдар той өткізіп береміз, жаңағы бала шағаның жағдайын жасап береміз, үйлендіреміз, битеміз, мынандай береміз, бізден MacBook, бізден 17-ші iPhone шыққаннан кейін сразу деп. Действительно қарап шықсаң, бір ойлауға болады, былшылдап отыр ғой деп. Бірақ қарасаң, барлығы серьезный брендтердің основной аккаунттардан жазылып отқан нәрсе. Так что, в принципе, менің ойымша, Анарбековтың ойы қазір одай емес. Өйткені Анарбеков қазір на рубеже, чтобы стать мировой звездой футбола. Дәл қазір ол примерно осы бір аптаның ішінде бүткіл Европаға шулайды қазір. Шығады бір матчта бірден 3 пенальти отбивать етті, оның алдында матчтың өзінде қанша 5 па 4 па сейф болды, причем не берущий матчтар шығарды. Единственное, оның маған ұнамағаны вообще қарамайды екен допты қолына түскен кезде. Теуіп тастай береді екен сразу. Кім жақында айналада, кім бар, сразу теуіп тастай береді. Ол мен ойымша ол мандраж, по-моему. Ондай уровеньде күн сайын ойнап жүрген жігіт емес қой. Но мышықтай реакциясы бар екеніне действительно рас. И ол қазір звезда болады, и оның айналасында, по-моему, егер де действительно жақсы адамдар жиналса, но менің ойымша Қайраттың политикасы қазір дұрыс болып отыр, и қасында нормальный менеджерлер жиналып, примерно дұрыс ситуацияны келістіреді. Қазір анау тойлап кетпейді дейсіз? Да, тойлап кетпейді деп ойлаймын. Өйткені соған біздің Қазекеңнің мінезімен, Қазекеңнің жаңағы салт дәстүрімен деп депутат болу керек қой уже. Кететін болса, сомен карьерасы бітеді. Абылай қарасаң, жас істеген тірлігі анау. Бірақ матч қажет болды да ол балаға, бірақ шанс керек болды. Қанша бойы отырды анақта, ананың травма алғанын күтіп,
травма алды, бір матчта шықты да бүткіл Европаға бар бізде. Еще понимаешь, не дейді оны, natural дейді ғой американецтер, англичандар. Қазақ та тағы да, понимаешь? Өйткені бізде, білмеймін енді, тағы берген шығар, примерно аты шыққан, Пушкашқа жарысқан кезінде Европада. И менің ойымша, это андай сильный фактор, да, за счет этого Анарбеков қазір ол подароктарға өзі мән бермей жүр да. И жаңа агенттер, менеджерлердің несімен бірге қазір больше будет пиаром заниматься. И Қайраттың өзі не должен, мен ойымша, вот я как пиарщик думаю, что Қайрат должен этот момент сильно использовать. И дәл қазір Қайрат где-то бір $1 миллион ма, $500 000 ма бүткіл европейский блогерлерге тарату керек. Бүткіл SMM-шіктерге тарату керек та. Соның пенальтиін шығара беріңдер. И это в интересах не только Қайрата, но и в целом Федерация футбола Қазақстана. Бірінші пиар, одан кейін барып ойынның качествосы көтеріледі. Өйткені сол кезде спонсорлар келеді, адамдар келеді, внимание келеді. Роналдо не үшін алды? Неге? Арабияға. Очевидно, Роналдо уже не тот. Ну, признать, он 2017-18-дегі Роналдо емес. Но көшеде қарасаң, қазір балдар Аль-Хилалдың футболкасын киіп жүр. Аль-Насрдың, то есть. Вообще, ешқашан білмеген команда. Внимание не обращали. Сейчас пиар бар, и сейчас матчтарын кәдімгідей көреді. Трансляция сатып отыр қанша адамдар. Именно сол үшін қазір, если наши пиарщики не ступят, ойларына келсе, сол қазір Анарбековтың сол матчты қайта бүткіл Европаға ротациямен тарату керек. Сөйтіп, бізде таза оригинальный звезда өсуге болады футболдан. Бірақ сеген тірлігі енді... Жақсы нәрсе еттіңіз. Подсказка дейсің ғой негізінде. Күшті нәрсе еттіңіз. Үндемей тыңдадым ғой. Мысалы, чисто логически мен өзім бүйтіп отырдым да. Каспер Шмейхель, да, базар жоқ. Аты шыққан легендарный вратарь. Кезінде топ-10-қа кірген вратарь, да. Но, сейфтермен, как будто вот, өтірік емес, вот шынымен внутреннее ощущение, как будто бір, да, вообще бір пенальти өткізбейді деген. Действительно внутреннее ощущение отырдым. Бірінші пенальтиді отбиват кезде сол түсіндім. Жоқ, болды, Қайрат өтті, короче. И сонымен, короче, Громыко екінші рет пенальти. Білмеймін, неғып Громыкоға енді ответственный жігіт, жаңағы опыты бар жігіт деп беретін шығар, бірақ в целом... Бірақ әдем тіп тұр, негізі Зидан боламын мау деді та. Просто Громыко не пенальтист. Громыко ол специально істеді или дұрыс емес ойыншы. Громыко очень важный кадр, запомните. Громыко, не надо его хейтить, Громыко в нашем футболе, в нынешнем современном футболе Казахстана очень важный кадр. Бірақ просто пенальтист емес та, просто қоя салыңдар деген сияқты. Дастан болғанда Дастан тебе салсын ба деген, Дастан әлі бір пенальтиді бейме тепкен жоқ. Тепкені бірақ екі-ақ пенальти дейсіз ба? Жоқ, ол Дастан әлі жас бала ғой, 17-те әлі дегендей. Сол жігіттер Реалға бәлет етпек, Қайратқа бәлет етпек. Кейін бәлет ете бересіңдер Реалға. Қалай айтсам екен? Қай ата-бабаң Реал мен Қайраттың ойынын отырып обсуждать еткен, соны ойлаңдарсай. Кезінде бір клип болғанша, осы Hit TV деген канал болған кезде мен әлі мектеп оқитын баламын. Қазір енді мектепті бітіргеніме 20 жыл болып отыр ғой, примерно. Сол кезде бір жас бала клип түсіргенде, типа, короче, Қайратпен Реал ойнап жатыр дегенше. И сол жерде, короче, бірінші Реал 2-0 ұтады, потом Қайрат 1-2, 2-2, 2-3 деп Қайрат ұтып кетеді ғой, короче. И мен былай фантастикаға келетін нәрсе емес қой, чисто еще бізге келеді. И в этом плане безмерная благодарность всему составу, всему, скажем так, игроков Қайрата, всей политической части, внутренней политики, внешней политики. В целом, всей команде Қайрат огромное спасибо, что дарите такие эмоции. И Рафаэлю Разбахтин, отдельная благодарность вам. Я вот в момент вырежу себе. Ол мен представить ете алмаймын ол нәрсені. Балдар айтып жатыр, Барселона келсе барасың ба? Бармаймын дедім. Nerede? Жұмыс істеп жатамын десе. Жеребьевка болып жатқан түссе барасың, бармаймын. Неге дейді? Мен потому что бірінші Барселона матчын Камп Ноуда көргім келеді. Ол уже внутренний өзің не ғой? Мен потому что қараң, факт айтамын. Мен Германияда бір жыл жүрген кезде
маған шанс болды барып келейік деген бір бала жүрші деді барайықшы мен өзімде де барам деп кейін ремонт еді ол кезде Камп Nou соны мен атмен бердім мен бармаймын дедім мен арманым Барселонаны Камп Ноуды көру ол қайда барса да мен бармаймын соны айттым енді тағы бірдеңе айтайыншы ертең билет сатуға шыққанда өтініш футболды түсінбейтін адамдар сатып алмаңдаршы билетті қойыңдаршы футбол көретін адамдар барсыншы сол жерге оны қалай айтсам болады екен сен білесің ба Шымкентский Ордабасы ең көп билет сатқан өткен жылы егіздің алдында емес па жоқ осы өткен сезонда Қазақстан бойынша бәрінен көп билет сатқан әр матч полный заполняемость чемпион болған жылы емес па ол иә чемпион болған жылы иә былтыр емес одан алдыңғы жылы иә бір жыл бұрын иә через год и ол жақта мен действительно Ордабасыда бір футболға қызығып жүрген көп адам көрген жоқпын в целом футбольный событияда көп адамдар бүйтіп әшейін жас қыздар бүйтіп суретке түсіп жүрген көргем сол кезде ойлайтын вы че делаете ана тағы да отырасың ғой байқайсың ба адамдар тоқтамайды ғой матч болып жатыр ма болып жатқан жоқ адамдар тоқтамайды и менің ойымша бұл жердің хайпы көбірек сондықтан футбол қатысы бар ма қарайды ма қарамайды ма футболға махаббаты бар ма жоқ адамдар ала береді бәрі оны қалай айқайлайсың айқайламасаң да оларға бәрібір и еще мен де бір айтқым келген нәрсем бар анау айуандар жүректері жоқ билетті мыңдап сатып алатын кешіріңіздер бір жеріңізді қысыңдаршы өтініш сіздерге действительно адамдар футболға деген махаббатты өлтіресіңдер қандай темшік болмасаңдар да құрыңдаршы футболдың мирынан пожалуйста біз Қазақстан футбол фанаттары футбол сүйер қауым ше негізінде зорға дегенде осындай бір жағдайға жетіп жатқан кезде сіздер сол арасында теңіз тапқан амалын істеп жатсыздар грубо говоря сол жаққа кетіңдер жоқ действительно мен мысалы селтикпен матчқа действительно дайын болып отырдым барам деп иә барам деп қасымда жаңағы інім бар еді и жаңағы екінші вторая моя половинка біз үшеуміз Алматыға барып матчқа деген бір 2 апта уақыт бар әлі кіріп қалсам билет жоқ дейді жарты сағатта ма 20 минутта сатылып кетті дейді хорошо дедім сөйтіп жолдас балама звондадым Алматыдағы тикет онда емес үлкен ивент организация істейді мен айттым есть возможность вип ложаға өткізіп жіберуге дедім да сөйтсем жоқ билет бар дейді сенде ма жоқ менде емес дейді бірақ маған көрді адамдар жақындатып номерін қалдырып кетті билет бар дейді қаншадан десем 150 мың теңге дейді мен ішіне ойладым сендер бастарыңыз тиме ма хорошо дедім мен действительно матч көргім келді барайын дедім в моменте даже былай не алайын деп ініме айттым да сөйтіп бір ойладым анау матчты көру үшін 450 мың теңге төлеймін ба деймін да үш адамға еще ладно інім өзіне төлер бірақ қасымдағы адам төлемейді ғой енді өзің төлейсің ғой Шотландияға барып көресің ғой примерно да действительно мен дайынмын за эти матчи так платить но официальная цена билетов она не такая и это очень сильно подмачивает репутацию футбола Казахстана өйтіп жасаудың қажеті жоқ сондықтан менің бір ішім күйетіні темшіктерді біздің Қазекеңнің 50 мың мақұл нормальный бүйтіп ойласақ та жақын жерден болса 50 мыңға сатса бұл нормальный еді одан жоғары енді менің ойымша стадион керек мысалы қазір Қайрат үлкен проблемамен жолығып жатыр өз үйінде Реал Мадрид сияқты деңгейде клубтарды күтумен не газон емес газон да ешқандай проблемасы жоқ бүткіл стандарттарға соответствует бірақ стадион не істейді енді Қайрат қайттан Астанаға бара ма ол уже не бар внутренний жаңағы атын еді дерби бар Астана мен Қайраттың да уже это уже дұрыс емес нәрсе да амал жоқ өзінің стадионында күтеді анау стадионның түрі 1965-те ма соғылған 50 жыл болған иә 65-те ма жоқ 50 жылдан көп 65-те ма соғылған 50 жылдан асқан негізінде мен
жас кезімде дегенде жаңағы кішкентай мектеп оқитын кезде барған кезде бір кісі айтқан маған сол кезде мен 40 жыл болды Қайратқа осы стадионға келемін 40 жыл деп. А мен ол кезде мектеп оқимын, сонда примерно 15 жылдан көп өтіп тұр ғой, примерно алғанда. Мен ойлайтынмын сол кезде қазіргі күнде сонда 50-60 жыл бір стадион тұр. Базар жоқ, стадиондар тұру керек, бірақ мынандай стадион емес қой, өкінішке бабай. Кеше Селтикпен Қайрат неден жолаудан шығады ғой. Сол жерде бүйтіп қарап отырсам, анау потолок бүйтіп сәл құлаған ғой. Анау бүйтіп 4x4 жабыстыратын бар ғой. Сол біреу бүйтіп құлап тұр да, камера көрініп тұрды анау же. Хотя бүйтіп скотчтап қойсаң болды ғой ананы. Тұрады анау көрінбейді камераға. Жоқ, көбісі айтады, это, кстати, очень большая распространенная ментальная ошибка наших людей в плане нені. Онда говорит, мемлекеттің несінде болмасын дейді. Балансында болмасын дейді. Өздері төлесін дейді. Хорошо, ондай болса біздің мемлекет клубтарға свобода берсін, бизнесмендер душит етпесін. Сол кезде бизнесмендер қорықпай спонсор болып кіреді клубтарға да. Мысалы, свободный плаванияға жүретін болсаң клубтарды, действительно, просто не мешайте предприимчивым людям. И былай ойлайтын болсаң, жазып отыр ма? Былай ойлайтын болсаң, егер де бизнесмендер ешкім душит етпейтін болса, олар футболға свободно кіретін болса, мемлекеттен отстанут, баланстан кетеді. И сол кезде мемлекет футболға ақша құртпайды. Сол кезде, мен ойымша, футбол действительно өзінің түрін приобретать етеді бізде. Пока футбольный клубы зависят от бюджета, осындай проблема бола береді азынан кешке дейін. А өз стадион соғу үшін бізге мысалы нелер керек? Фондтар керек, бізге керек филантроптар керек. Оны уже айтып, уже бітіп қалған ол темасы уже. Пачка болып тұр ол стадион темасы. Архивте бүйтіп қойып қойғанбыз пакет қып десе. Керек емес деп ойлаймын мен. Сол, достар, Қайратқа сәттілік. Реалға болеть етпей, Қайратқа болеть етейік. Заключающий фразы можно? Бұны жабайық енді. Сізбен кішкене Реалға өтейік енді. Биылғы Реалды жағдай туралы сәл әңгімелессек. Бұл уже нормально сөйлесіп қойдық бұл Қайратты ма? Әлі ойындан кейін сөйлесеміз әлі. Не болды деген әңгіме. Бірақ мен вообще ойламаған едім, мен Қайратпен Реалды обсуждать етемін деген әңгімесі. Енді биылғы трансферлерді көрдіңіз Реалдың. Не дейсіз? Пікіріңіз? Мен өткен жылы ойлаған тұғым, Хави Алонсо келіп, Реал преобразится. Ну, я в этот Реал не верю. Мен на Реалға сенбеймін. И тем более, бізде қазір үлкен проблема левый флангта пайда болды. Винисиус деген. Винисиус, менің ойымша, қазіргі таңда футбол әлемдегі ең талантливый футболист. Ең мықты футболист, бірақ өте нашар адам. Ол нашар адам... Былайша айтқанда далбойып. Қалай? Былайша айтқанда далбойып деймін. И ол нашар адам қылып жіберді оны негізінде бәрі, жабылып. Негізінде былай подборкалар бар ғой, ол барып жаңа құлатқан адам көтеріп, бәрімен амандасып, бәрімен қол ұстасып, жақсы болып жүрген. Но ойыны прям еріншек, анау уже кезіндегі Балотеллидің тірлігі бар ғой, анау сондай болып бара жатыр. Шли ондай ярко выраженный болмаса да, бірақ мысалы біз білеміз ғой Винисиустың қолынан не келетінін. Соның жұмыстың 25%-ын істеп жатқан жоқ. Оның олай прям мотивациясы жоқ болып кететіндей мен білмеймін. Ол чемпион мира емес. Хорошо, Лига чемпионовты 3 рет алыпсың мақұл. Хорошо. Бірақ шли үйтіп тойып қалатындай жағдайға жеткен жоқ қой. Әлі жас қой тағы. Әлі жас еще. Оның қасында қазір Мбаппе бөлі жүгіріп жүр. Адаптациясы 2 жыл өткен Мбаппе. Мен Мбаппені андай жігітті ойлаймын да, бүйтіп түсінеді та ол, мен футболымды ойнайыншы болды, басқа нәрсе. А Винисиус әр нәрсеге провокацияға ұшып, мынау ұшып, анау бүйтіп айтты, мынау бүйтіп айтты деп жүреді ол. И Гарсия не закрепится в составе. Гарсия қазір реальный неге келеді ол матчтарға. Білмеймін, мен ойымша ол вообще не уровень Реала. Биыл бірден ұтам бар. В любом случае Лига чемпионов финалына дейін бару керек, кем дегенде.
Я, честно говорю, был очень рад, если Барселонамен жолықса в финал Лиги Чемпионов. Но мне кажется, Барселона не станет чемпионом в этом году. Мен Барселона сұрап жатқан жоқпын. Жоқ, мен айтып жатырмын да, почему. Барселона, да, эффектісі мощный болды өткен жылы, но мне кажется, егер де бұл жылы Реал Мадрид чемпион Ла Лиганы алмаса, глубокий депрессия кіріп кетеді. И поэтому бұл Сіз жылы... Ла Лиганы айтып отырсыз ба қазір? Ла Лигада Реал чемпион болады деп отырсыз. Барселона емес. Бұл Жоқ, мен мысалы түсіндіріп жатырмын ғой, не үшін. Өйткені қазір Ла Лиганы алмаса, уже екінші сезон без трофея болады. Лига чемпионовты мен сомневаюсь на Реал Мадрид алатынына. Мен адекватно айтып жатырмын да. Ливерпуль қалай жүріп кетті қазір. ПСЖ... Арзақтан, бәрі Арсенал мықты қазір. Арсеналдың жинап алған составын айта алмаймыз енді. Дьокериш келді, ана Деклан Райстың істеп жүрген тірлігі анау. Челси қай қалтадан шығып кеткенін вообще түсінбедім негізінде. Иә, ол вообще болып кетті. Негізінде Челсидің анау екінші лига чемпионовты алған кезі бар ғой. Ешкім түсінген жоқ, қай қалтадан түсіндер едім. Тура сондай болып жатыр. Так что қазіргі Европада болып жатқан тірлік клубтар вообще андай бір возможность жоқ қой слабину беруге. Реал по всем аспектам слабину беріп жатыр. Тренд келді да травма болды. Сонша көткен тренд. Андай болып жатыр ғой, бір-біріне уровень жақындап жатыр да. Чересчур қатты. Мынандай болып қалды, плотно болып қалды. Тренд келген еді, Карвахаль есін жинап қапты сразу. Карвахаль кеше мықты ойнады. Неғып Арабияға кетпей жатсың, Карвахаль? Жоқ, үлкен рахмет Карвахальға, базар жоқ. Бірақ қазір тренд аяғын астында шөпті твердо чувство теп тұрған жоқ та. Білмеймін, мен күту керекпін ба шалдың қартайғанын, или что, мен онымен қайттан жарысу керекпін ба, мысалы. Былай қарайтын болсам, тренд современный футболдың основополагающий адамдардың бірі ғой. Мысалы, мен ойымша сборная мира болатын болса, тренд кіру керек сол сборная мираға. Қазіргі кезде. Иә. Мен ойымша өзім. Иә. Но қазір сондай футболистті ментально сындыратын болсаң, ол ары қарай Алаба сияқты болып қалады. Алаба қалай келді Реал Мадридке? Лидер болам, новый Серхио Рамос болам, Реалды бит ұстаймын деп келді да, сонымен кезіндегі... Бір жыл нормально ойнады болды. Бір жылда нормально ойнады деп айта алмаймын енді. От случая к случаю. Но Рамосты заменять ету керек еді ол. Енді қараң, Хаби Алонсоға сенесіз ба? Вообще. Енді Байерде істеген тірлігін әлі ешкім қайтара алмайды ау жақын арада. Зиданның да үш лига чемпионы ешкім неғылған жоқ қой. Сен білесің, мен Зиданға сенбеймін. Мен әлі күнге дейін Зиданды не признаю. Оның несін. Суға келейінші. Давай. Мысалы, Хаби Алонсоның тірлігі екінші сезонда неғып қайталанбады Байерда. Байер екінші сезонда екінші матчында, бірінші матчында ұтылып қалды. Иә. Мен саған айтайын ба, ол примерно қалай болады? Сол Реал Мадрид қалай алды? Зиданның авторитетімен құлатпайық, бір-бірлі қылмайық. И вообще это был лучший состав в истории футбола. Байер примерно бір 10 матчта ұтылған жоқ та подряд. Бір 15 ұтылмай көрейікші деді. А уже ары қарай уже тоқталмай қалды. И потом есінде болса, бір кем дегенде 7-8 матчы на грани болды. 95-ші, 98-ші минуттарда бір чудамен. Я не считаю, что он бір Пеп Гвардиол сияқты футболда жаңа бір нәрсе ашты, Жозе Мауриньо сияқты, или кезіндегі Карло Анчелотти сияқты, или Фабио Капелло сияқты футболға бір жаңа бір нәрсе әкелді деп ойламаймын. Я не считаю, что вот Хави Алонсо гениальный тренер деп. И не знаю, мен былай айтатын болсам, маған до сих пор ойымша, неге Реал Мадридке, мысалы, Папа Карлостың өзі болмаса да примерно сол калибрдегі тренер керек. Неге мысалы Мануэль Пелигрини сияқты біреулер табылмайды? Мақұл бар. Ну енді біздің мечтамыз бар ғой, Арсен Венгер деген, оны енді білмеймін, ешқашан ала алмайтын шығармыз. Бір Дидье Дешам сияқты біреулер, Лоран Блан сияқты біреулер неғып қыстырмайды. Неге Хави новый взгляд дейді, атасының басы білмеймін. Эффект екінші жылы сразу провалился. Егерде ол Пеп Гвардиола сияқты 4-5 жыл тики-таканы ұстады ғой, мысалы, 4-5 жыл бойы. 4-5 жыл бойы ол тики-таканы бәрін ағыламады. Ол кейін на ДНК разобрали, на винтике, сосын барып его футбол разобрали, и Манчестер Ситиде басқа футбол кетті.
бұда бір сезонның эффектісімен қалды да, екінші сезонда бір бәле болып қалды, не знаю. Но в целом енді амал жоқ, сенеміз, қабеліміз. Иә, уақыт соңына жетті, біз уже екінші подкаст түсіріп отырмыз қазір. Сіздер білмеймін, біз бірінші подкастқа келдік. Өздері подряд подкаст түсіреді екен негізінде. Сондай уақытқа да жеттік қой. Сол рахмет Ереке келгеніңізге. Қайраттың жеңісінде жол қойық. Действительно, Қайрат Реалды ұтатын болса, бұл кезінде Манчестер Юнайтедті ұтқан Астана сияқты болып, ну и пофиг, третий состав. Реал Мадрид өздерінше бола бермей, основной составпен келіңдер. Иә, достар, сізді подписаться, өтініш, лайк, комментарий, қолдап. Біз обычный бір ешқандай студия емес, іс жерде түсірмейміз. Біз барбершоптың ішінде, міне қазір Ерекеңнің шашын алып, өш жерде біз эксперт емеспіз. Леон барбершоп деген барбершопта түсіріп, біз ешқандай профессионал журналист емес, ештеңе. Просто любительский бетіп өзіміздің пікірімізді айтып. Мен соңында бір нәрсе қосып кетейінші. Оны қысып алып кетесің ба? Арман Перманов, мына жігіт нормальный жігіт. Келіп кетсе білет подкастына. Все, рахмет. Все. Жақсы.